Ал баршаңызға ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Сұлтан бар. Мына жақта қазір Пернехан бауырым бар. Біз өзіміздің жұмысымызға оралдық. Енді елдің бәрі Қайрат Реал деп жатыр. Бүткіл Инстаграм, в общем, барлығы почти 80% Қайрат пен Реалдың матчы деп жатыр. Иә, өзіміздің Қазақстанның клубына сәттілік тілейміз Қайратқа. Қайрат жеңсін, жеңіс тілейміз. Алланың қалауымен дұғадамыз өзіміздің Қайрат үшін. Реалға да сәттілік тілеп қояйық енді. Барлық жанкүйерлер барған екен. Жарайсыздар, Алматы супер, керемет. Қолдау керек, өзіміздің елімізге қолдау керек, конечно. Қазақ айтады ғой, қазақты жамандама, қазақ бала, халық қой қазақ деген азақ қана. Мәңгілік ай астында жер үстінде қазақтың жанашыры қазақ қана. Бір-бірімізге жанашыр болайық, еліміздің клубын қолдайық. Дұрыс, ал біз өзіміздің үйімізді қолдауға келдік. Бізде жұмыс, бізде уақыт жоқ футболға, басқаға. Әрине, біз шын жүректен еліміз үшін қуанамыз. Мына жерде Пернехан деген бауырым бар. Пернехан деген жігіттің төресі, жігіттің сұлтаны. Жалпы мен бірден айтқым келеді, құрметті қыздары қауымы, құрметті арулар, ер азаматтың түр әлпетінің әдемілігі, оның сымбаттылығы басқасы маңызды емес. Ер азаматтың нан таба алатынында, еңбекқорлығында, ең бастысы қарапайымдылығында. Міне осы айтылған үш қасиетте осы жігіттің бойынан табылады. Өйткені мен өзім біраз уақыттан танимын осы бауырымды. Адамды бетіне мақтамайды, бірақ мен шынайы айта аламын. Мен қазақ айтады ғой, жақсының жақсылығын айт, нұр тасын, жаманның жамандығын айт, құты қашсын дейді. Осы бауырымның инстаграмына жазылып қойыңыздар. Инстаграмын қарап жүріңіздер. Скоро Пернехан өз инстаграмын қолға алады, жақсы стористар салады. Сол сәтте қолдау білдіріп қойыңыздар. Менің анамның үйін осындай қылып әдемілеп сылап беріп, өзі күндіз жұмыс істейді. Түнде маған келіп жұмыс істейді, ұйқысы дұрыс болмай жүр. Міне соған қарамастан мен өзім мойным алдым, жауапкершілікпен аяқтап берейінші бауырым деп уайымдап жүрмін менімен бірге. Дұрыс па? Дұрыс. Бүгін айналамда адамдардың да сондай болғанын қалаймын да. Бір жұмысты бастап, ортасын тастап кеткен адамдар, ол енді мен үшін білмеймін, ондай адамдарды өзім жақтыра бермеймін. Сондықтан да бастаған істі аяқтап үйрену керек адам. Сол анамның үйінде бастадым, міне аяқтап до конца әдемілеп от и до бітіріп, Құдай қаласа сіздердің көздеріңізше Алланың қалауымен анама табыстайтын боламын осы үйді. Бұл әрине менің де үйім, бұл біздің отбасымыздың Ердәулет отбасы деп асын сызып айтайыншы. Ердәулет отбасының бұл Ердәулет әулетінің шаңырағы, қара шаңырағы. Осы жерде менің әлі екі қарындасым бар, тұрмыс құрмаған, екі қарындасым тұрмысқа шықсын. Алла қаласа соларды осы жерден ұзатып жіберейік. Сұлтан үйленсе осы әулетке келін келеді. Бұл сұлтанның үйі. Сондықтан да осы қара шаңырақта сол Ердәулет әкеміздің шырағы сөнбей, өсіп-өніп көбейе берсек деген ниет ағайын. Менің бар ниетім осы. Алла қаласа, сол себепті бұл үйдіге барлық удобствоны жасап жатырмын. Үйдің сырты, оның сыртындағы удобство, жалпы айтқанда қазан ошақ, барбекю зона, жалпы баня, бір ауыз склад. Ертең, чтобы қонақтар келіп жатса, анам ары-бері жүгірмейтіндей, жауынның астында жүрмейтіндей, кішкене қалқа қылып, әдемілеп, есік алдынан айле жасаймыз. Бұйыртса, енді оның бәрін қазір сөзбен айтып, өтірік құр уәде бермей-ақ қояйын, но бірақ біткен кезде, Құдай қаласа, көрсетеміз сіздерге барлығын. Бұл жасап жатқан дүниенің барлығына сіздер куәсіздер. Мен ең алғаш келгенде бұл жерде тек қана қара жер болған. Қазір міне осындай үй тұрып, Аллаға шүкір, уже үйдің штукатуркасының деңгейіне жеттік. Міне Аллаға сансыз шүкір. Адам армандай білу керек екен, соның армандар орындалады екен ғой. Сол себепті армандай біліңіздер және сол арман үшін аянбай еңбек етіңіздер, жұмыс істеңіздер. Алла тағала армандарыңызды міндетті түрде орындауға сіздерге жәрдем береді. Сол адамнан емес Алладан сұрайық, Аллаға ғана мұқтаж болайық та, қалғанын ешкімге мұқтаж болмай ақ қойыңыз.